Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Люксембургтің сыртқы істер министрі Жан Астель Борнды қабылдады. Кездесу барысында олар көлік және логистика, цифрландыру, жасыл энергетика салаларындағы сондай-ақ Астана халықаралық қаржы орталығы аясындағы өзара іс-қимыл перспективаларын қарастырды. Жан Астель Борн екі ел арасында қарым-қатынастардың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев пен Жан Астель Борн халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты.